Құрметті оқырмандар, көзі көрмейтін және нашар көретін азаматтармен жұмыс бөлімі назарларыңызға облыс тынысы жобасының кезекті шығарылымын ұсынады. Қостанай таңы газетінің 126 номерінде 13 қарашадағы ізгілігі мол іс-шара мақаласы жарық көрді. Қостанайдағы Мирас мәдениет үйінде Қазақстан мәслихаттарының 30 жылдығына орай қайырымдылық концерті өтті. Алақандағы өмір аталған іс-шарада көрермендер және мәслихат депутаттары жинаған қаражат қос балдырғанның еміне берілді. Сахна алдына қайырымдылық жәшігі қойылып, көрермендерге көпшілік көмегіне мұқтаж балалардың еміне ақша салуға мүмкіндік ұсынылды. Сондай-ақ сахнаның басты экранында балалардың церебралды сал ауруына дауа іздеген кішкентай Темірлан Ғалиуллин мен Алиса Василовскаяның электронды есепшоттары ауық-ауық көрсетіліп отырды. Өнер сүйер қауым бұл жолы әдеттегі әртістердің емес, облыстың әр аудан қаласынан келген мәслихат депутаттарының ән жырын әсем биімен әсерлі күйін тамашалады. Сахна төрінде жұлдыздай жарқырап, лауазым иелері кәнігі өнерпаздардан кем түспейтінін дәлелдеп, дүйім жұртты дарын қабілеттерімен тәнті етті. Қалалық Мирас және Қостанай ауданының Алтын дән мәдениет үйлерінің әнші бишілері де концерттің сәнін кіргізе түсті. Концерт соңында жария етілгендей, іс-шара барысында көрермен залынан 300 мыңға жуық қаражат жиналған. Мұның сыртында өңірлік мәслихат депутаттары алақандағы өмір жобасы үшін 4 миллион теңге жинап беріпті. Бұл қаржы Алиса мен Темірланның ата-анасына 2 миллион теңгеден берілді. Сондай-ақ көрермендерден жиналған сомада қос балақайға теңге бөлінді. Осы игілікті іс-шараға белсенді қатысқан және концертті ұйымдастыруға атсалысқан азаматтар алғыс хатпен марапатталды.